Мен өзімнің жеке көзқарасыммен айтайын, басы бар, ортасы бар, соңы бар әдемі кеш болды. Шағын болса да, жаңа Георгийдің айтқандай, үлкен рухани азық алдық. Әдемі балалар, тамаша выступать еттіңдер, керемет өнерлі екенсіңдер. Кім аты? Сандуғаштың, енді жеке жеке атамай ақ қояйын, бәрін керемет болдыңдар. Басын бастадыңдар ғой әнмен. Күшті, өте әдемі болды. Бір жүректі тебірет. Мен өзім әдебиетші болғандықтан, мына адамдардың бәрі маған жүрегім өте жақын. Сондықтан мен сендерді әдебиетші Майя апай ретінде емес, маман ретінде айтайын, сендер мына адамдардың аз болса да, қысқа болса да шығармалары біздің жүрегімізге әдемі жеткізді. Молодец, жарайсыңдар. Сұлуғаш мұғалім, сізге көп көп рахмет. Жаңағы басы бар, ортасы бар, соңы бар, әдемі кеш болды. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн боламын, қараңғылықтың кегіне күн болмағанда күн боламын. Оян қазақты